Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, бақытты өмірдің басқа адамдарым, тектілікпенен татулық дейтін, берік болсын жолдас. Құрметті де қадірменді қонақтар, біздің әулетімізде үлкен қуаныш. Құрметті ағайын туыс, нағашы жұрт, бауырлар мен жора жолдас, әріптестер мен көршілер. Сіздерді асқар таудай әкеміз Қайраттың 50 жас мерейтойына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуыңызға шақырамыз. Той салтанаты 2022 жылдың 15 қазан күні сағат 13:00-де басталады. Мекен жайымыз Қарағанды қаласы, Жекебаева көшесі 129А, Орда мейрамханасы. Той иелері Қайрат, Айман. Сіздерді асыға күтеміз.